Бүгінгі хабарымызда мәзһабтың түрлері бола ма? Әлем мұсылмандары мәзһабты қалай ұстанады? Мәзһаб ұстануға болмайды деген пікір қайдан шықты? Мәзһаб жолын қалай қорғай аламыз деген сан сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Экраннан алыстамаңыздар. Армысыздар қадірлі мұсылман бауырлар, бармысыздар Алаш жұрты. Сіздерге Алланың сәлемі мен берекеті болсын. Бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Маңғыстау облысы бойынша өкілі Исмаил Сейітбек мырза. Бүгінгі студиямызға қош келіпсіз. Студиямыздың алғашқы сұрағын мәзһабтың түрлерінен бастасақ. Иғтиқади, яғни Аллаға иман келтіру жүйесін қалыптастырған мәзһаб жалпы нешеге бөлінеді? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин, амма ба'д. Енді мәзһабты біз тарихымыздағы барлық мәселелерді жіктей отырып, үш түрге бөліп қарастырамыз. Бірінші, ең алғашқы шыққан мәзһабтарды біз саяси мәзһабтар деп атаймыз. Сонан кейінгі туындаған мәзһабтарды итиқади мәзһабтар дейміз. Яғни сенім ақидаға қатысты мәселені қозғап, соған қатысты пәтуа беріп, ұстанымда өздерінше жеке дара болып шығушы. Үшіншісі фиқи мәзһабтар дейміз. Міне, осы үш түрлі мәзһабтың ішіндегі қазіргі кездегенде сұраққа арқау болып отқан мәселе итиқади мәзһабтар. Итиқади мәзһаб дегеніміз не? Ақидаға қатысты өздерінің жеке дара пікірі, ұстанымдары, сенімдері болған мәзһабтарды біздер итиқади мәзһабтар деп атаймыз. Бұларға қайсы жатады? Ең әуелі итиқади мәзһабтың біріншісіне біз әрі саяси, әрі итиқади мәзһаб ретінде харижиттерді айтамыз. Яғни бұлар не деді? Үлкен күнә істеген адамның бәрі кәпір деді. Ешқандай ажыратпастан. Және де олардың пікірі бойынша мүшриктің баласы балиғатқа толмаған балада ол әке шеше секілді мүшрик болып мәңгілік тозаққа барады деді. Және де олардың ақидасы бойынша басшыға бағыну міндет емес деді. Және де олардың ақидасы бойынша үлкен күнә істеген адамның барлығын баратын жер тозақ деді. Және де олардың ақидасы бойынша мынау Хазіреті Алиді жақтағандар, Хазіреті Алидің халифалық кезеңін дұрыс деп санағандарды кәпірге санады. Олардың ақидасы бойынша Алланы үкіммен үкім етпейтін әрбір мұсылман, және де соның ішіндегі әмірші, басшы, халифа, патша дейміз, соның бәрі кәпір деді. Міне бұл итиқади, сенімге қатысты мәселелердің бірнешеуі ғана. Және сол секілді итиқади мәзһабтардың қатарына жататындар біздер жәбрия мәзһабы деп атаймыз. Жәбрия мәзһабы дегеніміз не? Бұлар тағдыр мәселесінде шектен тыс кетті де, барлық мәселенің барлығы тағдырмен болады. Алланың қалауына бізде айтамыз, Алланың қалауымен болады. Бірақ олар Алла тағала тағдырға жазып қойғандықтан адамның бұл жерде ешқандай да қалау, таңдау еркіндігі жоқ деп адамды құл төмірге балады. Сол секілді тағы бір итиқади мәзһаб пайда болды біздің тарихымызда, оғымыз қадария мәзһабы дейміз. Бұлар керісінше тағдырды жоққа шығады. Алла адамды жаратты, болды, оның ешбірісіне араласпайды. Яғни Алла адам жаратқаннан қарап отырушы бір жаратушы ретінде ғана сипаттады да, адамның қолындағы тағдыр өзіне тәуелді деді. Бұл да итиқадқа, яғни сенімге қатысты мәселені қозғады. Және сол секілді Муғтазила мәзһабы шықты. Олар не деді? Олардың пікірі бойынша үлкен күнә істеген адам бұл кәпір де болмайды, мұсылман да болмайды, фасық адам болады деді. Яғни әл-мәнзилату байнал мәнзилатайни деген ережені ұстанды. Алла тағаланың кәләм деген сипаты, бұл Алла тағаланың мақлұқатты жаратқаннан бастап кәләм деген сипаты пайда болды дейді. Одан кейін тағы да пайда болған, мысалы, мурджия мәзһабында біз итиқади мәзһаб ретінде қарастырамыз. Бұлар не дейді? Бұлардың түсінігі бойынша адам ла иляха илlalloh Мұхаммад Расулуллах айтып иман келтірген болса, болды дейді. Оған басқа ешқандай күнә оның жүрегінде иманына титтейді, зиян жоқ деді. Яғни күнә істейме, сауап істейме, жүрегіндегі иманы оған ешқандай әсері болмайды, ол сол күйінде жұмаққа барады деген секілді. Яғни амал, былайша айтқан кездегі күнә, ол иманға зияны жоқ деген еді. Әрине мұндай жаңсақ пікірлер шариғатымыздың негізіне келмейтін, тура келмейтін осындай ұстанымдардың барлығы уақыт өте келе мұсылман қоғамының ішінде үлкен проблема туындатты. Бұлардың барлығына өз кезеңінде ұлы имамдар жауап берді. Ең алғашқы осы итиқадқа қатысты, ақидаға қатысты ең алғашқы пікір айтқан, және де ең алғашқы еңбек жазған имамдардың бірегейі имам Ағзам Абу Ханифа деп білеміз біздер. Ол кісінің Фихул Акбар деген кітабы ішінде ақидаға қатысты мәселені келтірді. Және де уақыт өте келе Матуриди, Ашғари мектептері қалыптасты. Итқади, яғни сенімдегі мазһабтар жалпы екіге бөлінеді. Бірінші, әхли сүннет, яғни
тура жолдағы мазхаб. Қазіргі таңда бұларға Матрудия мен Ашхария мазхабтары кіреді. Екінші, әхли бидаат, яғни адасқан мазхаб. Бұлардың өзі екіге бөлінеді. Күпірге кірмегендер, яғни исламның басты қағидаттарына қарсы келмейтіндер. Бұлар харижиттер, қадария, муътазила, джабрия, зайдия, имамия, каррамия, нажжария, хасауия ағымдары. Келесі күпірге кіргендер. Бұларға харижиттердің Ажария мен Маймония тобы, Язидия, Батыния, Нусайрия, Дурзия, Бабилік және Бахайлік ағымдары кіреді. Енді исламда отбасылық мәселелер, қоғамдық қарым-қатынас, құқық, ғибадат мәселелерін зерттейтін саланы фиқ саласы деп айтамыз ғой. Енді осы фиқ саласындағы мәзһабтардың түрлерін атап өтсеңіз. Енді осы фиқ саласында мәзһабтардың түрлеріне тоқталмастан бұрын біз көрермендерімізге мына мәселені айтып жеткізуді міндет санаймыз. Мынау біздің тарихымызда, ислам тарихындағы фиқи мәзһабтардың туындауына себеп болған мәселелер бар. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи дүниеден озғаннан кейін Хазірет Абу Бәкірдің уақытынан, Хазірет Омардың, Хазірет Османның, Хазірет Алидің тұсында радиаллаху анху, яғни бұл тарихын айтқан кезімізде 632-де пайғамбарымыз қайтыс болса, 661-ге дейін осы 4 халифа, хулафай рашидин емес, 4-еуі халифалық кезеңде өтті. Бұл уақытта ондай бір проблема болған жоқ. Яғни үлкен мәселелер туындаған жоқ. Фиққа қатысты болсын, ақидаға қатысты болсын, туындаған жағдайда сахабалардың ішінен бұларға жауап беріп отырған адамдар болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сахабаларының енді саны көп біз білеміз. Соның ішінен 130 сахаба мүжтәһид дәрежесінде болды. Ал енді сол 130 сахабаның ішіндегі 7-еуі атақты, былайша айтқан кездегі фәтуа берген мүжтәһидтер болды. Хазірет Али, Хазірет Омар, Зайд ибн Сабит секілді мысалы, Хазірет Абу Бәкір мысалы, бұлар Абдулла ибн Масғуд, бұлар кәдімгі тікелей фәтуа беруші мүжтәһид. Яғни 130 сахаба мүжтәһид дәрежесіне жеткен болса, яғни мүжтәһидтің мақсаты не? Барған жерінде фәтуа беріп, үкім шығарушы. Міне, бұл сахабалардың саны азайғаннан кейін бар мұсылмандардың арасында көптеген сұрақтар туындай бастайды. Күрделі мәселелер туындай бастайды. Бұларға жауап беретін арнайы бір мәзһаб жоқ, арнайы бір мектеп жоқ. Әр жерде сахабалардың тәрбиелеп кеткен табиғиндер бар, табиғиндердің тәрбиелеген атба табиғиндер бар. Әр жерде ислам әлемінде ғұламалар өздерінің білгендерін, өздерінің хақ деп түсінгендерін жеткізіп отырды. Халықтың арасында да жаңағыдай алауыздықты тудырып жүрген жаңағы түрлі теріс ағымдар болды. Енді әркім әртүрлі нәрсені айта бастады. Айта бастағаннан кейін бар кімніңкі дұрыс? Халық кімнің айтқан пәтуасына сену керек, кімнің айтқан жолымен жүру керек? Осы мәселеде қинала бастады. Сол уақыттарда біз білетін, мысалы, имам Абу Ханифа, имам Аузаи, Ибн Хазм секілді табиғи ғалымдар шыға бастады. Одан кейін Шафиғи секілді, Хамбали, Малик сияқты табиғи ғалымдар шыға бастады. Яғни сөйтіп осындай күрделі мәселелерге қатысты ғұламалар суырылып шығып, көпшіліктің арасынан дұрыс пәтуа беріп, хадиске, Құранға, ижмаға, қиясқа негізделген, сахаба сөзіне негізделген пәтуаларды дұрыстап жүйелеп беріп, халыққа шариғат түсіндіргеннен кейін барып, бұл сол ғұламалардың берген пәтуасы негізінде жамағат соларға топтаса бастады. Топтасудың нәтижесінде фиқи мәзһабтар туындады. Бірақ енді қолдаушысы көп болған 4 мәзһаб өзгелерден ат бойы озық шығып, сол мәзһабтар қазір күнімізге дейін жетті. Мысалы, имам Аузағидің мәзһабы сол уақытта қолдаушысы болмағаннан жойылып кетті. Ибн Хазм мәзһабы да сол уақытта жойылып кетті мысалы. Тек қана күнімізге дейін жеткен, жамағат тарапынан қолдау тауып, негізі қаланып, жақтаушысы, қолдаушысы көп болып, сол бүкіл ахлі сүнна уәл жамағаттың іргесін қалап отырған 4 мәзһабты біз атай аламыз. Біріншісі Абу Ханифа мәзһабы, екіншісі Малики мәзһабы, үшіншісі Шафиғи мәзһабы, төртіншісі Хамбали мәзһабы. Яғни 4 мәзһаб бұл ахлі сүннаның фиқи мәзһабы. Қадірлі көрермендер, біз дәстүріміз бойынша сіздерге сауал жолдаймыз. Яғни бүгінгі студиямызда талқыланып отырған тақырыпқа қатысты сұрақ жолданды. Ол сұраққа кім бірінші болып және тұшымды жауап берген көрермендеріміз болса, арнайы сыйлықтарымыз бар. Жауаптарыңызды экранда көрсетілген электронды хат қоржынға жолдауларыңызға болады. Сонымен қоса көкейлеріңізде жүрген, сіздерді мазалап жүрген сауалдарыңыз болса, сол электронды хат қоржынға жолдаңыздар, біз хабар барысында жауап беріп отыратын боламыз. Енді келесі сұрағымызға көшсек, осы мәзһаб мәселелеріне қатысты кітаптарды қарап отырған кезде мәзһаб деген сөзбен қоса фирқа деген сөздерді де жиі кездестіріп қаламыз. Жалпы осы фирқа деген кімдер? Енді мәзһаб пен фирқа екеуі
синонимдес сөздер. Мәзһаб негізінен енді сан жағынан көп, жаңағы қолдаушысы көп, белгілі бір ұстанымы болған жолды біз мәзһаб деп атаймыз. Фирқа дегеніміз бұл да мәзһаб, бірақ та одан сан жағынан аздауы және де тармақ болып бөлініп кетуіне біз фирқалар дейміз мысалы. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көрсетіп берген менің жолым және сахабаларымның жолы деп көрсеткен, яғни ахли сүнна уәл жамаа сеніміне, шекарасына жатпайтын басқа мәзһабтар туралы не айтасыз? Енді бұл басқа мәзһабтарды біз енді фирқай далала дейміз ғой. Фирқай далала дегеніміз адасушы ағымдар деп есептейміз. Олар жаңа атап өткенімізде Муғтазила, Харижит, Шиит, Мурджия, Қадария, Нусайрия, Ибадия, сонан кейін барып Мушаббиха, Муджассима секілді қазіргі таңдағы мысалы Бахай, Ахмади мысалы, Вахабилік бағыт дейді. Мысалы бұлардың барлығын біздер адасқан ағым қатарына есептейтін себебіміз бұлардың да ұстанымдарында артық кететін жерлері бар. Яғни төрт мәзһаб ғұламаларының негізі ислам ғалымдарының пәтуалары менен ұстанымдарына қайшы келетін негіздерді болғандықтан бұларға ғұламалар тарапынан өз кезегінде раддиялар, яғни терістеулер жазылып, олардың қате кемшіліктері өз заманында бүкіл мұсылман әлеміне таныстырылған. Сол себепті оларды біздер адасқан топ дейміз. Әрине олардың ешбіріміз кәпір деп айтпаймыз. Себебі олар ла илаха илlalloh Мұхаммад расулулла кәлима келтіріп, қыбылаға бет бұрып намаз оқып, Алланы бар, пайғамбарды хақ деп танығандықтан өз мұсылман санақтамыз, оларды мұсылман деп адасқан ағым деп есептейміз. Жалпы енді осы мәзһабқа қатысты кітаптарды ашып қарап отырған кезде ішінде шииттер мен сүнниттер деген бір терминдерді жиі кездесіп қаламыз. Және жамағат көпшілік арасында да мұсылмандар, әлем мұсылмандар екіге бөлінеді екен, шииттер және сүнниттер деп. Осыған не деп жауап бересіз? Енді әлем мұсылмандары негізінен үлкен екі тармаққа бөлінеді. Оның 90% сүнниттер құрайтын болса, 10% шииттер құрайды. Сүнниттерден мақсат Ханафи, Шафи, Малики, Ханбали мәзһабы. Ал енді шииттер дегеніміз кімдер бұлар? Бұлар шииттер дегеніміз бұларды мұсылман, бірақ адасқан мұсылман деп есептейміз. Бұлар қашан пайда болды деген сұраққа келетін болсақ, бұлар Хазіреті Али радиаллаху анхудың заманында, Хазіреті Алидің сабында, соның қатарында жүріп, соны қолдаған, соған қолдау көрсетіп, сол үшін жанын пида еткен мұсылмандар болды халифалық тұсында. Соларға Хазіреті Алиге жаңағы оппозиция болған Муғауия дейміз. Және де сириялықтар, мысырлықтар сол Хазіреті Алидің жағында жүрген мұсылмандарды Шиа Али деп атады. Яғни Алидің жақтастары, Алидің адамдары деп. Әуелде осылай жақсы ниеттен туындап, уақыт өте келе Хазірет Алидің шахид болуы, Хазірет Алидің ұлы Хасанның 669 жыл шахид болуы, 680 жылы екінші ұлы Хусейннің шахид болуынан кейін, осы Хазіреті Алиді әхлі бәйтті жақсы көретін мұсылмандардың билікке наразылық тудырып, яғни осы шахид болған кісілердің қанын жоқтап, олар үшін жаңағы жанын пида етуге дайын болатын саяси бір топ пайда болды. Бұл саяси топқа уақыт өте келе шиит деп атады. Яғни бұларды менен біздің көптеген айырмашылығымыз бар ақидада. Жаңа айтқанымыздай бұлар калимаға Хазірет Алиді қосады, қабірдегі сұрақтың 4-ші ретінде имамын кім деп сұрайды дейді. Сонан кейін бар бұл айтады, Хазірет Алиден өзгелердің барлығы адасқан дейді. Хазірет Алиден алдың Хазірет Абу Бәкір, Омар, Османның халифалық мойындамайды мысалы. Бұған қатысты біз айтар едік, Абу Ханифаның Фихул Акбар кітабын ашсаңыз, Афталул баъда Расулиллах деп келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи кейінгі адамдардың ең абзалы кезегімен Абу Бәкір, Омар, Осман, Али деп келеді. Не үшін оны Фихул Акбар кітабына енгізді? Өйткені шииттер Хазірет Абу Бәкірді, Хазірет Омарды, Хазірет Османды бұлар мойындамайды. Фих мәселесінде мысалы жалаң аяққа мәсіх тартуы, мұтқа некесін жасауы, азанға ашхаду анна алиюн валиуллах деген сөзді қосуы 1504 жылдан бастап қосылып келеді. Сонан кейін бар 5 уақыт намазды 3 уақытта оқу, яғни таң намазын 5 мен асырды қосып, шам мен құптанды қосып деген секілді. Міне осындай көптеген мәселелері бар. Яғни ақидада да, фихта да адасқан жер өте көп. Әрине бұл жеке бір тақырыпқа арқау болатын мәселе, бірақ бұл жерден қысқаша айтқан кезде шиялар менен біздердің арамызда көп айырмашылықтар бар. Бірақ әрине соның өзінде біз шииттерді кәпірлікке санамаймыз, олар адасқан дейміз. Бірақ шииттердің ішіндегі бір тармағы бар, ғулят шииттер дейді. Шектен тыс кеткен шииттер, біз оларды мұсылман қатарына санамаймыз. Неге? Олардың түсінігі бойынша Алла тағала Хазірет Алидің бейнесіне көрініс тауыпты.
Хулул дейді ғой былайша айтқанда шариғатта. Хазірет Али өлгеннен кейін одан кейінгі келетін имамды Алла тағала хулул етті дейді. Соның көрініс тапты дейді. Христианның ақидасын ұстайды. Сондықтан да біз оларды мұсылман ретінде санамаймыз. Тіпті исмаилиттердің өзі мұсылман ретінде санай алмаймыз. Өйткені олар айтады исмаил шииттері. Жәбірейіл алейхиссалам Хазіреті Алиге уахи әкелу керек болған жағдайда шатасып Мұхаммед алейхиссаламға уахи әкеліп қойыпты дейді. Хаша, астағфирулла дейміз. Бұлай үлкен адасушылық. Сол себепті бұларды біз адасқан ағым деп есептейміз. Түсінікті. Келесі сауалымызға көшейік. Жалпы мәзһабқа қарсы шабуыл қай кезден және қашан басталды? Және бұны қандай нақты дәлелдерге сүйене отырып мәзһабты мансұқтауға тырысты? Енді 12-ші ғасырда бәріміз білеміз, бір ғалымдар шықты да жоқ, мәзһаб деген бұл бидғат деді. Неге? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам заманында болған жоқ, 4 халифаның заманында болған жоқ. Біз 4 халифа мен пайғамбарымыздың заманында асры сағадат дейді ғой, бақытты ғасырда болмаған мәселені біздер қабылдамаймыз. Мәзһаб деген бұл көр соқырлықтан туындайды. Мәзһаб деген бұл фанатизм деген секілді уәждерді негізге ала отырып, яғни енді жаңағы туындап жатқан төменгі қабаттағы жамағаттың іс-әрекетіне қарай отырып, бүкіл мәзһабтарды терістеу мәселесі 12-ші ғасырдан бастап тағы да күн тәртібіне шыға бастады. Әрине, бұған өз кезеңінде біздің ғалымдарымыз тұшымды жауап берді. Өйткені мәзһаб бұл таассубты талап қылмайды. Таассуб дегеніміз фанатизмге шариғатта рұқсат жоқ. Және де хақ жолда жүрген мәзһабтың бір өкілі екінші бір мәзһабты кемсітуіне қақы жоқ. Яғни Шафиді, Хамбалиді, Маликиді біз кемсіте алмаймыз. Оныкі де хақ, менікі де хақ, бірақ менікі абзал. Сондай ұстанымдамыз. Міне сондықтан да бұндай терістеулер қазір ғасырымызда да туындап жатыр. Мәзһаб керек емес. Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам заманындағы сәләфтердің ұстанымына сәйкес өмір сүруіміз керек дейді. Бірақ біз бұл мәселемен келісе алмаймыз. Өйткені сол кезеңдегі сахабаларды, одан кейінгі табиғиндерді, одан кейінгі атбау табиғиндерді де мәзһабтың туындауына алғышарт жасады. Енді исламның жұмһур ғалымдары, әйгілі ғалымдар осы мәзһабқа қарсы шабуылды қандай дәлелдермен тойтарды? Бірінші, біз бұған қатысты Құранға жүгінеміз. Яғни, кез келген мұсылман әуелгі мәселені Құраннан іздейді. Құран кәрімде Алла тағала дейді, «Фасәлу әхлә зикр» дейді. Яғни, ілім, яғни маманынан сұраңдар дейді. Білетін адамнан барып сұраңдар дейді. Әрине, шариғатты барлық мұсылман бірдей меңгере алмайды. Оның маманы бола алмайды. Сондықтан да бір имамға, бір ғұламаға жүгінетіндігі табиғи. Сондықтан біз олардан барып сұраймыз. Мынау парыз ба, уәжіп па, сүннет па, бұл қандай? Мына мәселеде қалай деп пәтуа бересіз? Мына қалай деп сіз үкім шығарасыз? Соған жауапты біз ғалымнан сұраймыз. Ғалым жауап бергеннен кейін барып, менен кейін тағы барады, ол жауаптыққа қанағаттанғандар сол мәзһабты ұстануға тырысады. Бұл бірінші жаңа Құраннан бір ғана бір мысал. Екінші, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не айтады? Менің сахабаларым аспандағы жұлдыз секілді дейді. Қайсыны ілессеңдер, адаспайсыңдар дейді. Өйткені сахабалар Ирак мектебі болып, Шам мектебі болып, Мадина, Мекке мектебі бөлінді. Өйткені сол жерге барып олар шәкірт оқытты. Сол жерден мужтахидтер тәрбиелеп шығарды. Мысалы, Куфада Абдулла ибн Масғуд мысалы, Шамда басқа ғалымдар, сахабалар. Сол жерлерде мектептер қалыптасып, оларда мысалы Ирак мектебі, Шам мектебі, Бағдат мектебі, Мадина, Мекке мектебі деген сияқты мектептер қалыптасты. Оның негізін ғалымдар, сахабалар қалады. Мысалы, Абдулла ибн Масғудтың негізі қалады Ирак мектебін мысалы. Содан ары қарай жаңағы Абу Ханифа дамытып кетті. Бұл енді жаңағы сахабалардың. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы хадисі бар. Менің үмметім далалатта бірікпейді дейді. Адасушылыққа бірікпейді дейді. Яғни менің үмметім барлық рахметте бірігеді дейді. Сондықтан да ғұламалардың жаңағы әр мектептің өз ғұламаларының берген пәтуасы еш уақытта адасушылыққа жетелемейді дүние. Сондықтан да осындай хадистерді, аяттарды негізге ала отырып, мәзһабтың қажет екендігін ғұламаларымыз бір ауыздан қабылдаған. Өйткені бұл заман талабы демейміз, қоғамдағы туындап жатқан шариғатқа қатысты сұрақтарды егжей-тегжейлі түсіндіріп беруші мектеп. Жалпы мәзһаб болуының алғы шарттарын жаңа өз сөзіңізде айтқандай пайғамбарымыздың заманында болды. Мысалға Убай ибн Кааптан Құранды білгілеріңіз келсе, Убай ибн Кааптан барып сұраңыздар деген секілді. Яғни Құранға қатысты мәселеде Убай ибн Кааптың артынан жүруге пайғамбарымыздың өзі үндеді. Сол секілді жаңағы біздің үмметіміздің абзалы болған Абу Ханифа секілді, Имам Малик, Шафии секілді, Ханбали секілді әйгілі ғалымдардың артынан жүру жалпы дінімізде бидағат емес дейсіз ғой? Бидағат емес, өйткені жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларын тағында Абдулла ибн Масғуд жайында айтады ғой, кімде-кім Құранның алғашқы түскен секілді тыңдағысы келетін болса, Абдулла ибн Масғудтан сұрасын дейді. Мысалы, Хазірет Али жайында айтады, Хазірет Али бұл ілімнің қақпасы дейді. Сондықтан да сол сахабалардан тәлім алған
жаңағы шәкірттер кейін ғұлама болып, олардың да тәлімін алған шәкірттер туындап, ол жерде мәзһабтар қалыптасты. Әрине, бұл мәзһаб дегенде біз қатып қалған бір форма емес, бұл қазір біз түсінетін бір мектеп, ғылыми мектеп деп түсінуіміз керек. Бүгінгі қозғалып жатқан тақырыпқа қатысты біздің тілшілеріміздің түсірген сюжеті бар. Сол сюжетті тамашалап алайық. Одан кейін студиядағы сұхбатымызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Құран мен сүннеттен негіз тапқан мәзһаб жолдарын берік ұстанған жан тура жолдан адаспай жәннатқа жарысушылардың қатарынан табылады. Мұнда кез келген үкім, бұйрық, тыйым, нәпсі тәрбиесі, көркем мінез, сабырлыққа дейін айтылған, қамтылмай қалған күмәнді жер жоқ. Пайғамбарымыздың кейбір хадистерін дәлел келтірді. Пайғамбарымыз хадисінде айтты: "Иякум ва мухдасатул умур ва куллу мухдаса бид'a ва куллу бид'a далала" деді. Яғни дінге жаңалық енгізуден сақ болыңдар деді. Дінге жаңалық енгізу бұл адасушылыққа апарады деді. Адасушылық бұл тозаққа апарады деді. Және пайғамбарымыз хадисінде айтты: "Кімде-кім біздің дінімізге бір жаңалық ендіретін болса, ол алынбайды, яғни рад қылынады, қайтарылады" деген. Және де мына пайғамбарымыздың хадисі бар. Пайғамбар өлер шағында айтып кеткен: "Мен сендерге екі нәрсені тастап бара жатырмын. Оның бірінші Құран және сүннет" деді. Егер кімде-кім осыны мықты ұстайтын болса, жақсылап ұстайтын болса, ол өзі де адаспайды және біреуді де адастырмайды деді. Міне осы сияқты хадистерді алға алып, яғни пайғамбарымыздың заманында мазһаб болған жоқ, сахабалардың уақытында мазһаб болған жоқ. Және пайғамбарымыз айтты: "Құран мен хадисті мықты ұстаңдар" деді. Егер мазһаб болғанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтатын еді, не болмаса сахабалар айтатын еді, немесе өздері бір мазһабтан құрып алатын еді деп осы хадистерге жүгіріп, мазһабты жоққа шығарады. Сарапшымыздың пікіріне сүйенсек, исламның алғашқы кезеңдерінде мазһабқа мұқтаждық болған жоқ. Себебі ол кезде өмір сүрген сахабалар шариғаттың қайнар бұлағы саналған Құран мен сүннетке жақын тұрды. Пайғамбарымыз заманда ол мазһабтың керек болмағаны, Құран арабтың тілінде түсті. Сахабалардың барлығы Құранды жетік меңгерді, өздерінің тілі болғандықтан, және мына хадистерді де арабтың тілі болғандықтан кейін оны жетік білгеннен кейін олар мазһабқа керек болмады. Өйткені әрбір аяттың және хадистің кімге түсті, қашан түсті, кімге айтылды, одан не үкім аламыз екенін оның барлығын біліп отырды. Мәзһаб жеке дін емес, Құран мен сүннетке негізделген. Дәлелін осы екі бастаудан алатын даңғыл жол. Мәзһаб сөзінің тілдік мағынасы жол, бағыт, көзқарас дегенді білдіреді. Кейінгі дәуірлерде әлем мұсылмандары мойындаған 4 мәзһаб қалыптасты. Кейін біз араб емес мемлекеттер бар, араб емес халықтар бар. Олар бәрібір біз араб сияқты, сахабалар сияқты, пайғамбар сияқты оны түсінбейміз. Біздің мәзһабтарымыз 4 мәзһаб болсын, Құранды және хадисті ол бізге талдап түсіндіріп беретін нәрсе. Намаз оқыған уақытта тізені бірінші тигіземіз бе, не болмаса қолды бірінші тигіземіз бе дейді, сәждеге барған уақытта. Қарап тұрсаңыз, бұның екеуінен хадис бар. Егер мазһаб керек емес дейтін болсаңыз, енді екі хадис бар. Екеуінің қайсысымен амал қыламыз? Ислам дінінде үлес қосқан ең ірі ғалымдарын алып қалайтын болсақ, олардың барлығы мазһабты қолдап келген. Мазһабты жоққа шығармаған және тіпті өздері бір мазһабты ұстанып, сол бағытта жүрген. Мысалы үшін имам Дахаидің өзі Абу Ханифа мазһабында жүрген. Солардың қатарында мысалы имам Науави Шафи мазһабында жүрген. Қазақ халқының ең үлкен байлығы ынтымағы мен бірлігі. Жақынданудың дерті дендеп тұрған шақта мұсылмандардың ара-жігі ажырамай, бір-біріне мейірімі оянса игі. Аллах тағала елімізді бүліктен сақтасын. Жаңа өзіңіз айтып өткен мойындалған мәзһаб, яғни Ахлу сүнна уал жамаа бағытындағы мәзһабтар жалпы әлемнің қандай мемлекеттеріне таралған? Және осы мәзһаб ұстанушылардың саны, басым көпшілігі қай мәзһабқа тиесілі? Енді әлемдегі мұсылмандарды қазір біз 2 миллиардқа жуық деп есептейміз ғой. 2 миллиардқа жуық мұсылмандарды біздер осы қай мәзһаб ұстанатындығын қарап отыратын болсақ, көп жағдайда географиялық жағдайға байланысты әр мемлекеттің өзінің ұстанатын мәзһабы бар. Ханафи мәзһабы бірінші таралған аймағы. Бірінші бұл Орта Азия. Яғни Ресейдегі мұсылмандар, Татарстан, Башқұртстан деген сияқты Орта Азия және Ресейдегі мұсылмандар. Екінші Қытайдағы мұсылмандар, Жапониядағы мұсылмандар, Түркиядағы, Пакистандағы, сонан кейін барып Балқан түбегіндегі Албания, Босния-Герцеговина, Македония дейміз мысалы. Сонан кейін барып Пакистандағы мұсылмандар, Ауғанстандағы біраз мұсылмандар, және де Мысырда да бар, Солтүстік Африкада да біраз. Мынау енді ғасырымызда өмір сүрген ғалымдардан Аляутдин Мансур есімді ғалым бар ғой. Сол кісінің дерегіне біз сүйенетін болсақ, әлем мұсылмандарының 700 миллионы Ханафи мәзһабын ұстанады екен.
Енді ең көбі ханафи мазхабы деді. Екінші сан жағынан көбі шафи мазхабы келеді. Шафи мазхабы қай жерлерде дейтін болсақ, шафи мазхабы ресми мазхабы ретінде танылған біріншіден қазіргі біз білетін Сирия, Палестина, шафи мазхабы ресми түрде. Содан кейін барып Мысыр, Индонезия, Малайзия мұсылмандары. Содан кейінгісі барып жағы Ява аралдар дейді, Филиппин дейді. Содан кейін барып Иракта біраз шафилер бар, Түркияның солтүстігінде біраз шафилер бар, Үндістанда біраз шафиғилер бар мысалы. Сауд Арабияда біраз шафиғилер бар. Қазіргі Судан дейміз, мысалы Эфиопия дейміз, Сомали дейміз, ол жақта да шафилер. Міне шафилердің тараған аймағы. Шафилердің де сан жағына қараған кезімізде ханафи мазхабынан кейін келеді, яғни 300-400 миллион ұстанушысы, қолдаушысы бар шафи мазхабы. Үшінші сан жағынан келетіні бұл Малики мазхабы. Малики мазхабының тараған негізгі аймағы солтүстік Африка. Солтүстік Африка деген қайсы? Марокко, Тунис, Ливия, Мысыр. Неге? Өйткені Малики мазхабының шыққан отаны Мәдина қаласы болса да, имам Малик рахматуллахи алейхтің негізгі шәкірттері солтүстік африкалықтар болған. Өйткені солтүстік африкалықтардың барлығы заманында қажылыққа келу үшін Мәдина арқылы өтетін болған. Және де Меккеден қайтадан өз еліне қайтқанда Мәдина арқылы қайтатын болған. Сол себепті Мәдинадағы ғұмыр кешкен имам Маликтің шәкірттері солтүстік африкалықтар болды. Сондықтан да қалыптасқан жері Мекке, Мәдина болса да, тараған, жайылған жері солтүстік Африка. Олардың да саны көп емес, 200 миллионға жетер-жетпес саны біздің қолдағы дерек бойынша. Хамбали мазхабы мұсылман әлеміндегі саны аз мазхаб, себебі бұл ең соңғы шыққан 4-ші мазхаб. Бірінші ханафи, екінші малики, үшінші шафи, 4-ші имам Ахмад ибн Хамбал, жас бойынша, тарихи кезең бойынша шыққан. Хамбали мазхабының тараған аймағы негізінен араб түбегі. Қазір біз білетін Сауд Арабия, Хамбали мазхабының тараған аймағы Кувейт, Қатар, Бахрейн, Оман, содан кейін Йемен. 50 миллион шамасында ғана Хамбали мазхабын ұстанушысы бар деп айта аламыз, өйткені ол жердегі тұрғындардың саны одан аспайды. Қадірлі көрермендер, сіздердің көкейлеріңізді мазалап жүрген, көңілдеріңізде жүрген сауалдарыңыз болса, біздің электронды хат қоржынымызға жолдауларыңызға болады. Біздің хабарымыздың электронды хат қоржыны islam_ақиқаты_айғұлақ@mail.ru. Енді бағдарламамыздың көрермендер сауалы тұрақтайдарына кезек береміз. Біздің электронды хат қоржынымызға келіп түскен сауалға жауап берсек. Намазда тәкбір алғанда неге қолымызды құлаққа дейін көтереміз және кіндіктің астына байлаймыз? Енді бұл қойылған сұрақ бойынша ханафи мазхабында құлаққа дейін қолды көтеру тәкбір алған кезде және де қолды тәкбір алып болғаннан кейін кіндіктің астына байлау мәселесі, бұның барлығы хадиске сүйенеді. Оған дәлел ретінде ханафи мазхабында Уайл ибн Хужирдан риуаят еткен хадис бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның намаз оқыған кезде қолды көтерген кезде құлақтың деңгейіне дейін көтергендігі риуаят етіледі. Және де екінші бір хадисте Абдулла ибн Масғудтың Муслимде риуаят хадисі бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның намаз оқыған сендерге көрсетейін бе дейді. Сөйтіп ол да Абдулла ибн Масғуд та қолды құлақтың деңгейіне дейін бір-ақ рет көтергендігі сол Муслимде риуаят хадисте жеткен. Соған қатысты ханафи мазхабы бойынша қолды құлаққа дейін көтеру біздер үшін сүннет. Ал енді қолды кіндіктің астына байлау мәселесінде ханафи мазхабында дәлел ретінде Хазірет Алиден жеткен хадис бойынша оң қолды сол қолдың үстіне кіндіктің астына байлау қою бұл сүннеттен деген хадис. Бұл сахих хадис, Тирмизиде риуаят еткен. Сондықтан да осы хадиске сүйене отырып ханафи мазхабында оң қол сол қолдың үстіне кіндіктің астына былай қойылуы бұл сүннеттен. Бұған дәлелі Хазірет Алиден риуаят еткен хадис. Бүгінгі студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге алғысымызды айтамыз. Алланың нұры жаусын. Қадірлі көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағы болған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Маңғыстау облысы бойынша өкілі Смайыл Сейітбек мырза. Халқымыз ғасырлар бойы сенімде Матруди, шариғат мәселесінде Абу Ханифа мазхабын берік ұстанып келеді. Әр заманда тарих сахнасында шыққан түрлі адасушы мазхабтар жұртты артына ілестіріп, айтқанына жүргізіп, дегеніне көндіре алған жоқ. Өйткені ұлы даламыздан шыққан ғұлама ғалымдар адасушы ағымдарға дер кезінде тойтарыс беріп, мазхабтың дұрыстығын Құран аяттарымен, пайғамбарымыздың хадистерімен дәлелдей білді. Дегенмен мынаны ескерген жөн, белгілі бір мазхабтың фанаты болуға әсте болмайды. Ең дұрысы 4 мазхабта дұрыс, өзімдікі абзал деген ұстанымда болу. Келесі эфирде жолыққанша Алланың амандығында болайық.